Петропавлда ақын Надежда Серова Волковамен әдеби кездесу кеші өтті. Шараны Ғабит Мүсірепов атындағы облыстық балалар мен жасөспірімдер кітапханасы ұйымдастырды. Мақсат жергілікті ақын жазушыларды көпшілікке таныту. Надежда Серова Волкова жан тыныштығын өленен іздейтін ақын. 1960 жылы Жамбыл облысында туған. Өңірге 92 жылы қоныс аударған. 40 жылы көшер болып еңбек еткен. Бүгінгі күнге дейін оның ересектерге арналған 6, ал балаларға арналған 5 кітабы жарық көрген. И у меня в моих сборниках. Менің алғашқы өлеңдеріме туған жерім Мерке, Тянь-Шань таулары және жазық дала арқау болды. Саяхаттағанды ұнатамын, әрі жұмыс бабымен талай елді мекенді аралауға тура келді. Табиғаттың сұлулығы менің шабытымды оятады. Оны жазбасқа, қағаз бетіне түсірмеске болмады. Осылайша біртіндеп өлеңдерім шығып, ақындық жолымды бастадым. Ақынға арналған әдеби іс-шараға жастар қатысты. Я читал ее стихи очень. Мен Надежда Серова Волкованың өлеңдерін оқыдым. Маған қатты ұнады, тіптен жүрекке жетті. Облысымызда осындай таланттардың көп екеніне қуаныштымын. Ақынның жырында өмірдің сыры жырланады. Сезінген сезімін, ойлаған ойын қағаз бетіне түсіреді. Мы все прекрасно знаем Есенина, Лермонтова. Есенин мен Лермонтов және Пушкинді бәріміз жақсы білеміз. Бірақ қазіргі біздің өмір сүріп жатқан өлкеміз туралы жазып жүрген ақындарды білеміз бе? Бұл басты сұрақ. Сондықтан біздің басты міндетіміз бүгінгі таланттарды тану, алғыс айту. Ақын жыл соңына дейін шанс атты жинағын жарыққа шығаруды жоспарлап отыр. Аснури Абдулла, Әділ Нұржанов, жаңалықтар қызметі.